Сәлем, достар! Бүгін біз мектепте осындай әдемі іс-шара өтейін деп жатыр. Соған оформление жасап, соны түсіріп, сіздерге қызық қылып көрсетейін деп жатырмын. Яғни Димаш екеуміз жүрміз. Димаш көріп жүр барлығын. Қазір мен сіздерге көрсетемін. Бізде мынандай апталық бойынша жатыр: математика, информатика, физика, химия. Әлі біз толықтырамыз, осындай оформление жасап жүрміз. Мына жерде осындай көрнекілік, мына жерде фотозона. Мына, Димаш, не істеп жатырсың? Нәрсе ма, не, біртүрлі болып қалды? Димаш, бәрі жақсы ма? Димаш, қызық еді. Димаш, Димаш, міне, қағаз. Қайда жүгіріп кеттің? Мына робот та че то қимылдамай қалды. Робот, неғып қимылдамай тұрсың? Робот, робот, че то қимылдамай тұр мына робот. Бұзылып қалды ма екен? Қой, үйге қайтайын мен, бұзып қойды деп маған әңгіме айтар. Өйткені әдемі дүйсенбі күн жолығамыз. Димаш, келдің ба? Ей, не болып қалған мынаған? Димаш, Димаш, мына қарамайды. Димаш, қызық еді, кетіп қалған емес. Мына қайда бара жатыр? Димаш, ә, Димаш, келдің ба? Қай жақтасың сен? Сені іздеп. Димашпын, мен Димашпын. Неменеге мектепте де қайталай бересің, Димаш? Не Мен болды саған? Димашпын, мен Димашпын. Мынау жынды болып қалған ба, ей, Димаш? Тоқ жеп жатыр. Доқ жеп жатқан емес, масқара. Ойбай, қош, не болып жатыр? Димаш, ойбай, Димаш, не істеп жатырсың, Димаш? Жеп жатырмын. Тамақ жеп жатқан емес, өлі, доққа қолын тығып алыпты. Қой, оны таста, ол доғырасын. Оны қалай доғырмай тұр? Жүр, тамақ берем. Димаш, Димаш, е, балдар, мына Димашқа не болған? Ағаларыңа не болған? Дым жаңадан бері сабаққа келгелі осындай, дым қимылдамайды. А, е, шай ішкен жоқ, кешкі тамақты да ішкен жоқ. Димаш, е, ұйықтамайды жатып, е, телевизор көрмейді, е, телефон көрмей қалды. Кнопкалар тұр. Кнопкасы несі? Не кнопка ол? Білмеймін. Өлі, мынау не? Мынау не? Ойбай! Мен робот Димашпын. Мен робот Димашпын. Ойбай, Димаш тұрды ғой орнынан. Димаш, сен не істейсің? Не істей аласың? Күлмей ма ана? Тағы бір басып көрейікші көкті. Мен робот Димашпын. Мен робот Димашпын. Димаш, сен не істей аласың? Я, бұндай болып қалдың сабақта. Мектепте біреу тиісті ма саған? Бас көрейін. Қайтып өшіп қалды. Қосшы көгін. Мен робот Димашпын. Мен робот Димашпын. Робот Димаш, сен не істей Мен аласың? үй жинай аламын. Үй жинатып көреміз бе деп, Бақош, а, Айгөркем? Как раз мынау шашылып жатыр. Как раз пылесоста, робот пылесоста. Өлі, мына кәдімгідей пылесостың қаяқта екенін біле ма? Ойбай, Димаш кәдімгідей Димашқа не болып қалған? Вообще үй жинамайтын еді ғой. Өлі, мыналар қызық ей. Иә, үйдің бәрін тап таза. Димаш, тағы сен не істей аласың? Сен деген бұндай емес едің ғой. Суретке түсіре аламын. Суретке түсіре аламын. Суретке түсеміз а? Давайте мына жерде тұрып, бәріміз суретке түсейік. Ка, Бақош, отырыңдар. Ке, папасы келсе, мына жаққа отырып, бәріміз шынымен түсіре ала ма екен, көрейік. Тура сондай сурет түсіре ме екен? Кән, жаңа суретімізді шығарып бер. Ойбай, тура суретімізді шығарып берген, қарашы. Қазір сен осы киім киіп алғансың, папасы. Айгөрке, мен де өзімнің киімді киіп аламын. Тура сондай қылып. Мынау робот күшті. Жоқ, бұл менің балам еді ғой. Не болып қалған бұл? Бұндай емес еді ғой бұл. Вообще тамақ ішкен жоқ. Жүрші, робот, кухняға, шай ішеміз. Балдар, жүріңдер, шай ішейік. Кухняға кіріп тұр. Бұл біледі бұл жақтың бәрін, бірақ тамақ жемейді. Отырыңдар, шай ішеміз. Димашқа орындық беріңдерші. Димашқа бұзылып қаламын. Кел, Димаш, отыр. Шай ішші, Димаш, тамақ же. Қане бұл? Әй, Димаш, жейді оны, жейді. Ойбай, мынаны өшірейік, мына бәрін неғып тастады ғой. Бұл балаға не болды? Не істейміз енді? Қайтып тірілтеміз енді? Папасы, не істеуге болады? Су ішпей ма, су? Су? Да, Димаш, не істейміз де, Димаш енді ұйықтап отыра ма, папасы? Не, су беріп көрсеңдерші, судан. Су беріп көреміз ба? Айгөркем, қосшы. Ма, су беріп көріңдерші. Ей, ей, ұста, ей, ей, похоже, ұста, ұста, ұста. Ұста. Димашқа не болды? Димаш? Димаш! Тұр, ей, бала. Мына аузында не анау? Ойбай, аузында не мынау? Кән? Ойбай, бісміллә. Ей, Димаш? Тұр, тұрғыза. Димаш, сен ба? Робот Димаш емессің ба? Кім ол робот Димаш деген? Мен Димашпын кәдімгі. Өлі, Димаш, мына аузыңнан шықтың ғой, жаңадан бері сен роботпын, роботпын дедің ғой бізге. Ана бәрі де бір роботтың арқасында тұрған немес па, чип па, емес па? Қандай робот? Мектептегі ма? Иә. Неменеге салып алдың оны? Бәсе, мектептегі робот жүрмейді. Бәрі де білмеймін, артында бірдеңе ұстап ойнап тұрған ғой, сол Димаш деген аузыма салып жеп қойдым. Ой, бұл сен кәдімгі ойла, мынаны абайла, шынымен робот болып кеттің ғой сен. Ау, ағаға бер енді, аға жейтін шығар оны. Қарны ашып қалды, обедтен бері тамақ жеген жоқ өзі. Кел, отырып шай іш. Ой, Димаш, бәрімізді қорқыттың ғой. Ал, достар, біздің бүгінгі видеомыз осымен аяқталды. Көрінген нәрсенің бәрін аузымызға сала бермейік, абайлайық. Міне, мына мектепте байқаусызда мынандай чип салып алып аузына, Димаш 24 сағат робот болып жүрді. Ал, балдар, абайлаймыз. Келесі кездескенше сау болыңыздар.